Nauruz ayının ortasında dekandar egin jayga kirispek. Qazir olar kolda bar texnikasın dala jumısına dayındap jatır. Al janar jagarmay qoru jetkilikti bola ma? Tirşilikke kirisken sätte şaruvalar dizelden tarşılık körmey me? Bul suraktarga tilşimiz Qozgörpeş Jasaralı jawap izdep kördi. Nauruz ayının bel ortasında mına texnikalar EGS dalasına attanat. Däl qazir şaruvalar kolda bar texnikasın saylap janar jagarmay qorun rettewde. Jalpı oblıs boyunşa köktemgi dala jumıstarına 4000'ga жуык ауыл шаруашылык техникасы тартылмақ. Қалаға қарасты Абай ауылындағы Тұлпар шаруа қожалығы 2015 жылдан бері егін шаруашылығымен айналысады. Биыл 250 гектарға сыр маржанын сеппек. Көктемнің бір күні жылға азық, сондықтан техниканың дала жұмысына тас түйін дайын тұрғаны дұрыс. Ал оған 15 тоннаның үстінде дизель отыны қажет дейді шаруашылық өкілі. Алт техника бар ғой өзімізде. Касимсот деген, 150 деген Беларусь 80-дер шығады. Жылда алып жүгеміз 15 тонна, 20 тонна ойық пияғы. Биылда сол шошама ғой. Плюс ми шама болады, бірақ 20 тонна ойық пияғында тонна сәлек аламыз ғой. Биыл еліміз бойынша көктемгі егіс жұмыстарына 413 мың тонна дизель отыны бөлінеді. Облыс дихандарына қажеттілік 12 мың тоннаның үстінде. Наурыз айының ортасында облысты дизельмен қамтамасыз етіп отырған Шымкент мұнай өңдеу зауыты жөндеу жұмысына байланысты бір айға уақытша жабылады. Осыған сәйкес 7,5 мың тонна дизель отыны облысқа ақпан айында алынады. Қалған 4,10-нан 6 мың тоннасы алдағы 4 айда жеткізіледі. Жаңа белгіленген операторлар бөлінген дизель отынды жеткізіп облысқа шаруашылықтарға әр литрін 212 теңгеден тарататын болады. Қазіргі таңда біздің жаңа алты оператор зауыт мұнай өңдеу зауытымен келісімшартқа отырып ақшаларын аударып отыр. Осы айдың 20-сынан дейін біз толық ақшасын аударып айдың аяғына дейін өзі толық біз нені алуымыз керек. Жалпы биыл облыста 192 мың оннан 4 мың гектар жерге ауыл шаруашылық дақылдары егіледі. Күріштің көлемі 86,5 мың гектарды құрайды. Одан бөлек азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында қосымша 3 мың гектар жер дайындалып, бау-бақша үшін тұрғындарға табысталмақ. Қозы көрпеш Асыраулы Ғалымжан Қожақов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.